Ассалаумағалейкум, достар! Сендермен мен, Диас. Бүгін мен сендерге өзімнің серверлерімді көрсететін боламын. 27 сервер, бірақ кейбіреулер істемейді. Мұны кастпен өздеріңіз кіресіздер. Сосын көшіріп алыңыздар, стопқа қойып, сосын ойнай беруіңізге болады. Сосын Go мынандай, бұл да күшті сервер, бірақ мынау бар. Содан кейін мынау бар. Содан кейін мынау бар, күшті. Айтпақшы, достар, мына ішінде ең күшті сервер, оңайтын қазақтар да ойнайды оны. Мына сервер playgrandvix.fun деген. Осыған кіріңіздер. Имя сервері бәрібір нетсеңіздер де, қазақша жазсаңыздар да. Сосын Days дегенді көрсетпеймін, өйткені ол істемейді. Мынау бар, айтпақшы, күшті. Осыны көшіріп алыңыздар. Портын ұмытпаңыздар, порты мынандай керек болады. Әйтпесе онсыз шықпайды сервер. Тағы да мынаны көрсетейін. Play Pirates. Бұрын ең видеоның ең алғашқы видеода көрсеткен болатын. Мынау еще. Содан кейін Crystalix. Мен бұған кіре алмай жүрмін. Достар, өздеріңіз кіріп ойнауыңызға болады. Ой, достар, достар, біз жалғастырамыз. Содан кейін мен сіздерге мынаны көрсеткен жоқпын, бұл да күшті. Осыны жазып алыңыздар. Сосын мынау бар. Осының бәрін жазып алыңыздар. Мынау бар. Осындай күшті серверлер бар, бүкілін көрсете алмайтын шығармын сіздерге. Мынау бар. Посткрафт бар. Посткрафтты жазу оңай. Достар, мен сіздерге бүкілін көрсеттім ғой деймін. Сондықтан, достар, сау болыңыздар.